атырауда исатай махамбет алаңындағы инсталляция қараусыз қалған Бейіктігі шамамен екі метрден асатын әріптердің бетіндегі жабынсы жыртылып ескіріп әбден сыйқы кеткен күн көзі күйдіріп тастағандықтан ұлттық оюлардың да бояуы кетіп сұрықсыз күйге түскен әзірге бұл конструкцияға ешқандай мекеме жауапты емес қалалық мәдениет тілдерді дамыту дене шынықтыру және спорт бөлімі басшысының міндетін уақытша атқарушы құралай құмарованың сөзінше бұл әріптер 2019 жылы атырау қаласының күнін тойлау кезінде сахналық безендіру ретінде орнатылған келісімшарт құрманғазы мәдениет үйі мен мердігер арасында жасалған яғни конструкцияны тұрғызуға қала күнін атап өту мақсатында қалалық бюджеттен безендіруге бөлінген жалпы қаржының ішінен ақша жұмсалған 2019 мың он тоғызыншы жылдың желтоқсанында келісімшарт мерзімі аяқталып алаңдағы бұл инсталляция ешқандай бөлімнің еншісіне өтпей қалып қойды алдағы уақытта оны тұрғын тұрған, тұрған жерінен алып тастаймыз немесе қайта жаңартамыз деген жоспар бар дейді құралай құмарова